Саламатсыздарма окуучулар. Шымкент қаласы Жол-көлік колледжі арнайы пән оқытушысы Нұржан Бауыржан Абайұлы. Автомобильдер мен қозғалыстар теориясы пәні. Бүгінгі сіздермен өткелі отырған тақырыбымыз ол автомобиль шанағының түрлері. Сабағымыздың мақсаты автомобиль шанағының айырмашылығы және қызметі. Сабағымызды жоспарлап алсақ, қазіргі таңда автомобиль шанағының көптеген түрлері кездеседі. Яғни солардың қоғамда көп кездесетін шанақ түрлерін қарастыратын боламыз. Олар седан, хэтчбек және универсал, яғни әмбебап. Шанақ дегеніміз ол жолаушыларды тасуға, жолаушылар мен жүкті тасуға және жүкті тасуға арналған көліктің құрамдас бір бөлігі болып келеді. Автомобиль шанағы ол автомобильдің қаңқасына бекітіледі. Автомобильдің қаңқасы болмайтын автомобиль шанағының түрлері де болады. Тек көліктің қалған құрамдас бөліктері ол автомобиль шанағына бекітілетін болады. Енді назарларыңызды бейнероликке аударсаңыздар. Яғни автомобиль шанағының құрылысы жайында. Автомобиль шанағы автомобильдің астыңғы бөлігінен, үстіңгі бөлігінен, екі алдыңғы жақ крылодан, яғни автомобиль қаңқасынан, төрт есіктен, капот дейді жаңағы және багаж есігінен, және алдыңғы және артыңғы бамперден тұрады. Автомобиль шанағына орналасқан жағы қозғалтқыш, моторный отсек деп аталады. Қозғалтқыш бөлімдегі артық дыбыстар, немесе даладағы жел, басқа да ұшу салонға өтпес үшін көптеген жүргізушіге қолайлы жағдайлар жасалып жатады. Яғни аби шүңкі деп жатады жаңағыдай. Дыбыс өткізбеу. Бұл дегеніміз жүргізушінің жолда жүргенде, автомобильді басқарып жүргенде, яғни артық нәрсеге алаңдамауына, жүйкесін жұқармауына көптеген әсерін тигізіп жатады. Енді көптеген автомобиль заводтары онда жаңағыдай бәсекелестікке салынып, машинаның адам үшін жайлы жақтарын өте жақсы тиімді ойлап табу үстінде. Енді жүргізушілердің жаңағыдай жел, су, жаңбыр тимеу үшін автомобильдерде әйнектері болады. Яғни переднее лобовое стекло дейді. Яғни алдыңғы маңдайалды терезе, бүйір жақ терезелері және артыңғы маңдайалды терезе. Яғни заднее боковое стекло дейді. Алдыңғы лобовое стеклоға келер болсақ, бұл терезесі үш қабаттан тұратын болады. Ортада пленка, пленкадан жасалған бір қабат және екі шетінде екі стекло болады. Оның мұндай болуының себебі, егер де автокөлік жол көлік оқиғасы орын алған жағдайда, осы автомобильдің лобовое стекло сынған жағдайда, яғни бұл адам өмірін зиян тигізбеу үшін жасалған, яғни сынған жағдайда ол жаңағы өздеріңіз қарап отырғандығыңыздай ортадағы пленкаға желіммен, яғни клеймен жабысып өзінде ұстап қалады. Енді автомобиль шанағының түрлері, олар ресми топтастырылмаған, бірақ жаңағыдай бір-бірінен өзгеше қылатын төрт өлшемі бар. Яғни олар композициялық көлемінің, орындық қатарлары, есіктерінің саны, сондай-ақ төбесінің құрылымы. Шанақтың ең көп тараған түрлері олар седан, хэтчбек және әмбебап, яғни универсал. Осы автомобиль шанағының қоғамда қазіргі таңда ең көп тараған шанақтардың бірі болып табылады. Яғни осы автомобиль шанақтары жайында түсіндіріп айтар болсақ, седан автомобиль шанағы үш көлемді, төрт есікті, екі қатарлы орындық қатарымен жабдықталған көліктің құрамдас бөлігі.
Kış көлемді дегеніміз мұнда автомобильдің жаңағыдай алдыңғы бөлігінде моторный отсек деп аталады, яғни қозғалтқыш салу аймағы, қозғалтқыш орналасқан аймақ, екінші жолаушылар отыратын аймақ, үшінші жүк салу аймағы. Яғни жүк салу аймағы мен жолаушылар аймағының бір-бірінен оқшауланған болғандықтан мұнда седан деп аталатын сондықтан үш көлемді деп аталады. Енді келесі автомобиль шанақтың түрі ол хэтчбек автомобиль шанағы. Бұл автомобиль шанақтың түрі екі көлемді болып келеді. Яғни қозғалтқыш аймағы мен қозғалтқыш орналасқан аймақ пен жолаушылар бір бөлік. Және екінші көлемі ол жолаушылар отырған аймақ пен жүк салу аймағы бір-бірінен оқшауланбағандықтан толық бір көлемді болып хэтчбек автомобиль шанағы екі көлемді деп аталатын екен. Мұндағы жүк салу аймағының жолаушылар салонынан оқшауланбағандықтан мұндағы артық дыбыстар, басқа да иісі бар заттарды артқан жағдайда жаңағыдай жолаушыларға жағымсыз әсер тудыруы мүмкін. Енді келесі автомобиль шанағының түрі ол универсал, яғни әмбебап. Хэтчбек автомобиль шанағының түрі секілді екі көлемді деп аталады. Екі көлемді, яғни қозғалтқыш салу орналасқан аймақ және жолаушылар мен жүк салу аймағының көлемі. Мұнда да жүк салу аймағы оқшауланбаған жолаушылар аймағынан, бірақ жүк салу аймағының белгілі бір мөлшерге дейінгі жүк артуымызға мүмкіндік бар екен. Енді сіздермен осы автомобиль шанақтарының жүк салу аймақтарын қарайтын болсақ, автомобиль шанақтарының артқы орындықтарын жатқызған немесе алған жағдайдағы жүк салу аймақтары. Яғни седан автомобиль көлігінің жүк салу аймағын қарасаңыздар, біз көлемі жағынан бірнеше көлемді жүктерді артуымызға болады. Бірақ биік заттарды артамайтынымыз анық екен. Енді келесі хэтчбек автомобиль шанағы бойынша мұндағы оқшауланбағанның әсерінен мұнда көлемді биік деу биік жаңағыдай жүктерді артуымызға мүмкіндік болады екен. Енді келесі автомобиль шанағының түрі ол әмбебап, яғни универсал. Ат айтып тұрғандай, мұнда яғни көлемі жағынан да, биігі жағынан да белгілі бір мөлшерге дейінгі жүктерді артуымызға мүмкіндік бар екен. Енді сіздермен сабағымызды қорытындылайтын болсақ, седан автомобиль шанағының түрі ол үш көлемді, төрт есігі бар көлік шанағының кең таралған түрі болып табылады. Шетелдерде әртүрлі атауға ие, мысалы седан, салон деген секілді. Келесі хэтчбек бұл универсалға ұқсас автомобиль шанағының түрі, айырмашылығы жаңында еңкейтілген артқы есігінде, сондықтан жүк салғыш көлемі де кішірек болып қалады. Келесі универсал, яғни әмбебап, үлкен көлемді жүктерді тасымалдайтын орны бар жолаушылар шанағы. Бұл артыңғы орындық қатарларын алып тастауға болады, соның себебінен жүк салғыш көлемін ұлғайтуға мүмкіндік бар. Екі көлемді артқы есігі шанақтың жүк салғыш орны жолаушылар салонынан қалқанмен қоршалмаған. Енді осы автомобиль шанақтарының бұдан да басқа көптеген түрлері бар. Олардың бір-бірінен айырмашылықтары бар. Енді сіздерге үйге тапсырма, осы басқа қандай автомобиль шанақтарын білесіздер? Және ол шанақтардың қандай өлшемдерімен бірін-бірінен ерекшелендігін айтыңыздар. Бұл сабағымызды College Nation сайтына жүктелді. Сонда кіріп жауап берсеңіздер болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.